Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге қазіргі таңда хит болып жатқан анарова шоколадыны жасап көрсететін боламын. Маған керегі мына жерде 2 дана Қазақстан шоколадымыз бар, және де анарларымызды. Осылардың барлығын қабығынан ажыратып аламыз. Бірінші очередте бірінші анарымыздың басын дөңгелек етіп, жан-жағынан кесіп аламыз осылайша етіп. Барлығын жақсылап тазалап аламыз қабығынан ажыратып. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте керемет болады екен. Балаларыма ұнады, рахметін айтып жатыр. Ендігі кезекте екінші анарымызды да осылайша етіп қабығын дөңгелек етіп кесіп аламыз да 3-ке бөліп аламыз. 2 анардың өзі әжептәуір жеткілікті болып қалды, 2 шоколадқа жетеді екен. Міндетті түрде жасап көріңіздер, барлығының грамын описания қалдырып кететін боламын. Осылайша енді шоколадтарымызды қабығынан ажыратамыз да барлығын бөліктерге бөлеміз. Менде кондитердің пакеті болмағандықтан осылайша пакетімізге саламыз барлығын. Салып болғаннан соң бір кесе ыстық суымыздың үстіне осы шоколадты саламыз. Сол кезде өзі ериді. Қайнаған су болса да тез еритін болады. Осылайша етіп 5 минутқа салып қоямыз да ерігенше күтеміз. Ендігі кезекте осылай барлығын теріп шығамыз. Менде осылай кекстің қағазы, соған барлығын ажыратып аламыз да бірінші анарларымызды бір ас қасықты толтырып салып аламыз. Салып болғаннан соң үстіне ендігі кезекте жаңағы ертілген шоколадымыздың ұшын қиып аламыз, пленкасын осылайша етіп. Ендігі кезекте осылайша етіп барлық шетіне жеткізіп құямыз. Мен тек қана жан-жағы менен астыңғы қабатына құйып шықтым. Осылайша етіп құйсаңыздар болады. Ылғи шоколад болсын десеңіздер, бірінші шоколадын құйсаңыздар болады, одан кейін барып анарды салсаңыздар да болады. Мен осылайша етіп барлығына жеткізіп құйдым. Құйып болғаннан соң формамызды осылайша 1-2 сілкіп аламыз да жан-жақтарына шоколады құйылуы керек. Сол кезде анарларымыз бір-біріне жабысатын болады. Осылайша етіп сілкіп аласыздар. Сол кезде шоколад астыңғы жағына да құйылатын болады.
Қағаздарымызды осылайша кондитерский формаға саламыз. Салсақ, өзін қатты ұстап тұрады. Егерде салмасақ, қағаз өзін тастап, уже жалпиып кетуі да мүмкін. Егерде сізде болмаса, осылай қалған қағаздардың 5-6-ын құрап соның ішіне салсаңыздар да болады. Маған жетпеген соң осылай 5-6 қағазды құрап үстіне салдым. Осылайса жасасаңыздар да болады. Осылайша етіп 10-15 минутқа мұздатқышқа қатырып аламыз. Қатырып алғаннан соң 10-15 минутым өтіп, мен осылайша етіп шығарып алдым. Мінеки, егер қаласаңыздар астыңғы қабатына жұқа етіп тағы да шоколад құйсаңыз болады. Мен құйған жоқпын, осылай болғанын қаладым. Мінеки, осылай болып шықты барлығы. Қаншалықты анары көп болса, жеген кезде қытырлақ, тіске өте керемет басылады екен. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.